Жуанов жастары 3, 4, 5 кімнің қайда оққаны белгілі болып жатыр. Ақ халаттылар 3, 4, 3 Голливуд 4, 5, 4 Ералаш Арал 4, 5, 4 Алаш Ақтөбе 3, 4, 5, 4 кімнің қайда оққан тағы белгілі болды. Қазкосмос барлығы 4 пайыз. Маңғыстау елдің пробасы барлығы 4 пайыз. Және Қоңырау Қызылорда 4, 5 Олай болса қымбатты қазақ алқасы. Қазір командалар бір-бір әзілден оқиды, яғни күлдіретін әзіл, күлуге тырысыңыздар барынша. Бұлай, бірден 2 командамен қош айтысамыз. Көңілден шықпаған 2 команданың реттік санын көтереміз. Түсіндік қой, Алмат. Өзім талай ойнадым, талай бірінші кезде кетіп қалған кездерде ескертіп қалып жатырмын. Олай болса, бірінші оқитын Қазкосмос. Байқоңырдан келгеніңе ғарыш туралы тақпақ. Байқоңырдан ұшады екен ракета, мінеп алып аралайсың планета. Сөзімнің жалпы түйіні DVD-ге келмейді екен кассета. Алаш. Қыс бойы мектептердің салқын болуына байланысты, оқушылар мен ата-аналар мектеп директорына толық деп шағымданса, директор жазда қайталанбайды депті. Голливуд. 42 алфавиттің жартысы білмейтін бір жас семья жаңада дүниеге келген баласатын зытың деп қойды. Маңғыстау. Топақ балдар жақсы көретін бір апамыз жақында фильм түсірді. Фильмнің аты «Май жүрек мың бала». Ералаш. Аралдан келгесін теңіз туралы. Ертегі кейіпкері көл тауысар, еттен кейін Арал теңіздің суына аузын шаяды екен. Жуан жастары. Ақтөбе туралы. 41-де сату шоу жұмыс істейтін апамыз жұмысынан кеш шығып, ерігіп тропикалға барыпты. Тропикалға шығып, қайтадан жұмысқа барыпты. Жақсы жер болды шамасы. Біз білмейміз. Айвалаттан сұра көремін. Ақ халаттылар. Бәріміз білеміз, Лондон Олимпиадасында қожымызға 7-ші алтын салған Серік Сәпиев ағамыз өз баласын үйінде 3 секундта ұйықтатады екен. Не деген қатты кез, Қоңырау. Тақпа, су ашатын крайник, күнде жейін прайник, менің түріме қарасаң, домалаңар смайлик. Қош айтсаңыз, 2 команданың реттік санын көтеріңіздер. Рамазан, екеуін 2 жаққа былай. Қош айтсамыз, бірінші реттік нөмірдегі команда және 5 пен 6 бір-бір әзіл. Бірінші нөмірдегі команда қош айтсамыз, 5 пен 6-дағы бір-бір әзілден. Егер де сенің ішің пысты ма, сен үйде жалғызсың ба, онда сен 908-908-ге звонда. Жуан жастары. Өскенде қасындағы балдарға еріп кететін сез жүрген бала, қазірден бастап өзінің өкпесіне бауыр емдеп жүрген. Тағы бір көреміз бе, қалай? Тағы бір әзілден. Ералаш. Бірыңғай оқымысты балалар вечер жасапты, кешіп келген бала бұрышта тұр. Жуан жастары. Жақында Ақтөбе облысының бір ауылында рибок дүкен ашылды. Дәл сол күннен бастап ауыл жастарында темір жинауы деген сұраныс көбейіп кетті. Қош айтсаңыз.
Арал.